композитор дүниеге әкелген музыкалық шығармалардың қанша уақыт өтсе де жаңарып, жаңғыруы мына кеңістіктегі өзгермейтін сезімдерді шынайы бейнелеуінде. Ал жүректен шыққан дүниенің ғасырларға ұласып, әр дәуірдегі тыңдарман жадында жатталуы автор үшін нағыз бақыт болса керек. Армысыз, ардақты көрермен, Абай телеарнасының эфирінде классикалық өнердің ғажап туындыларын тілге тиек ететін сырлы әуен бағдарламасы. Бүгін біз ерекше талант иесі, ұлы музыкант, қиын да күрделі шығармалардың авторына бағдарламамызды арнаймыз. Ол 20-шы ғасырдың дара пианисі, композитор Сергей Рахманинов. Тыңдаған жанды таңдай қақтыратын бұл әуенді композитор өзі ойнауда. Бұл 1939 жылдан осы күнге жеткен құнды жәдігер. Биыл тұлғаның дүниеге келгеніне 150 жыл. Музыка әлемінің сырына қанық жандар есімін естен шығарған емес. Талай жүректі тербеген сырлы өндері барда өнерпаздың аты өшпейді. Сергей Рахманинов өнерлі әулеттің ұрпағы. Үлкен әжесі әнші, атасы скрипкашы болса, анасы фортепианода өте жақсы ойнаған екен. Композитор 1873 жылдың 1 сәуірінде Нижний Новгород облысының Семенов қаласында дүниеге келген. Отбасы үлкендері бала Сергейді музыка әлеміне бағыттап, талабын ұштай білген. Ол фортепианода ойнауды алғаш анасынан үйренеді. 7 жасында профессор Анна Арнацкая Сергейді өнерге баулу үшін арнайы шақырады. Тәлімгер Анна сол кезден-ақ Сергейдің қабілетіне таң қалып, болашағынан зор үміт күтетінін бірден аңғарады. Жас дарынға қолдау көрсетіп, 1882 жылы Санкт-Петербург консерваториясының кіші бөліміне оқуға түсуіне ықпал етеді. Алайда Сергейде табиғи талант бар болғанымен, балалыққа салынып, сабақтан жиі қалып қоя беретін. Оқу орнынан ата-анасы үнемі ескерту алып жүреді. Осылайша, отбасылық отырыста оны Мәскеуге ауыстыру шешімі қабылданады. Сергей небәрі 19 жасында Мәскеу консерваториясының композитор және пианист мамандығы бойынша аяқтап шығады. Маман болам, жұлдыздай жанам деген адамға жас ерекшелігінің әсері болмайтын осыдан-ақ байқауға болатындай. Әйтпесе, 19 жаста консерваторияны аяқтау бұл бір ерлікпен пара-пар дүние. Рахманиновтың өнер жолында жұлдызының жануы сол кездегі орыс ұлтының маңызды өнер тұлғаларынан тәжірибе алмасуында жатыр десек қателеспейміз. Антон Аренский музыкадағы гармониялық әдістермен, Александр Танеев пен Петр Чайковский композиторлық құпияларымен бөлісіп, Сергейдің басты ұстаздары атанды. Рахманиновтың тырнақалды туындысы бірінші фортепианолық концертімен, дипломдық жұмысы Алеко операсын Чайковский байқап, үлкен театрда сахналануына жол ашады. Бұлақ көрсең көзін аш дегендей, Чайковскийдің көрегендігін, байқампаздығын осы жерден ақ байқауға болады. Жылдан Сергей Рахманиновтың кәсіби дирижерлік қызметі басталады. Осы кезден бастап ол фортепиано мен виолончельге арналған соната, Некрасов сөздеріне жазылған көктем кантатасын дүниеге әкелді. Сондай-ақ 21 романс, 23 прелюдиялық шығарма, Сараң рыцарь және Франческо де Римини операларында жазып шықты. Мәскеу, Санкт-Петербургтен бастап, Ресейдің көптеген қалаларында концерттік бағдарламаларымен өнер көрсетті.
Керемет. Нұрсултан, өзіңе жас музыкант ретінде Рахманиновтың музыкасы несімен ұнайды? Қазіргі жастар орындайды ма? Сергей Васильевич Рахманинов менің ең сүйікті композитордың бірі. Және де ол менің ойымша түркі тілдес халықтарының музыкасына қатты жақын деп санаймын. Және де оның музыкасы маған қатты жақын. Эмоционалды түрде оның музыкасы өте терең. Және де пианизм бойынша өте бай деп санаймын. Жаңа түркі тілдес халықтарға тақырыбы жақын дедің. Соған мысал келтіре аласың ба? Мен жаңа ғана ойнаған ол Сергей Васильевич Рахманиновтың екінші концертінің бірінші бөлімінің үзіндісі болды. Ал қазір мен ойнайтын шығармам ол үшінші бөлімнің үзіндісі. Ол шығыстың мотивтерімен көп толы. Рахмет, Нұрсултан. Мені қымбатты көрермен, өздеріңіз куә болғандай, Сергей Рахманиновтың сырлы әлемінен тағы бір сырды шерткен бүгін біздің қонағымыз Ахмет Жұбанов атындағы мамандандырылған арнайы музыка мектебінің 12-ші сынып оқушысы Нұрсултан Омарғазин. Сергей Васильевич Рахманинов в своем творчестве... Сергей Рахманинов өз шығармашылығында Европалық және азиялық ырғақтарды шебер үйлестіре білді. Азиялық фольклор мен шығармашылық бірлестігі оның ерекше музыкалық мәнерде туындылар жазуына септігін тигізді. Ол сыған, дори мәнерлерін ерекше жақсы көретін. Және оның Затаевичтің қазақтың жүз әні мен күйі жинағына жүгінгені белгілі. Осы жинақтан Япурай әнін алып, өзінің ең атақты шығармаларының бірі симфониялық бейдің екінші бөліміне әдемі үйлесімділікпен қосты. Бұл әуен алыс жатқан жазық даланы, ну орманды, ресеймен Азияны есіне салып тұратындай. Это ему было все очень близко и понятно. Табиғаттың құдіретінде шек жоқ. Мұнарланған шыңдар, сылдырап аққан бұлақ, кең жазиралы дала, ақшаңқан бұлттар, шексіз теңіз. Бәрі-бәрі адамзатты өзіне ғашық етті. Ақындар өлең арнады, суретшілер қылғаламмен бейнелесе, композиторлар теңдессіз музыкаларды табиғаттан шабыт алып дүниеге әкелді. Біз айтып отырған Рахманиновтың да ғажайып өлкелерге арнаған туындылары аз емес. Әр шығармасы әдемі эпитеттерге лайық жауһар ретінде өз тыңдарман жүрегіне жетті. Әйгілі көктем сулары, сирендер шығармаларымен бірге дараланатын «Здесь хорошо» пейзаждық романсын айрықшалап айталамыз. Рахманинов бұл туындыны ақын Глафира Мамошинаның өлеңіне негіздеп жазған. «Здесь хорошо» романсы композитордың есімін әлемге танымал етті. Музыканттар мен тыңдармандар камералық вокал жанрының нағыз шедевры ретінде мойындады. Лирикалық романстың эмоциялық күйі мен сезімін жеткізу үшін Рахманинов музыкалық экспрессивтік құралдарды шебер пайдаланған. Әдемі сүйемелдеу, ырғақтардың өрілуі, назды әуеннің әсері барлығы да өз орнында сенімді тұр. Вообще его творческое нутро было настолько тонким, настолько... Оның ішкі жан дүниесі өте нәзік болатын. Сондықтан шығар, кез келген сәтсіздік немесе өз өміріндегі болып жатқан кейбір келеңсіз жайттардың әсерінен бірден депрессияға түсетін, және мұндай күйзелістер ұзаққа созылатын. Мысалы, Глазунов дирижерлік жасаған өзінің алғашқы фортепианолық концерті сәтсіз өткенде де
4 жылдай ештеме жазалмай күйзеліске түскен еді. Ол осынау қиын сәтте психотерапевт Владимир Дальдың көмегіне жүгінді. Тек осылай ғана өзінің ішкі күйзелісін жеңіп, шығармашылығын қайта қолға алды. Тіпті ғашықтық сезімі оянып, ерекше шабыттанды. Ғашығы Наталья Сатинаға үйленуге ұсыныс жасап, келісімін алды. Содан соң бірге шетелге аттанды. Шабытты сәттерден қанаттанып, 7-ші вокалдық миниатюралар циклін жазды. Осылайша атақты «Здесь хорошо» романсы дүниеге келді. «Здесь хорошо» романсын «Ны» деген бейтаныс жанға арнады. Алайда ол бұл сырды ашпады. Дегенмен тыңдаушылар сол кездегі болашақ жары Наталья Сатинаға арналған деп ойлайды. Посвятил. «Здесь хорошо» атты романсы бір минуттың арзақ бер жағында ғана ол камералық дауыспенен, сұлу тембрмен орындайтын, сезіммен орындайтын кішкене ғана дүние өте оған әншінің оң жамбасына келе бермейді. Ең қиыншылығы оның си, ең жоғарғы нотаны әр әнші әлгі фальсетпенен аламайды. Әлібек нешіптен артық ол «Здесь хорошо» ішкім қазіргі, қазіргі күнде ішкім орынды. Әлді жастар табылар, ол өте музыкалының, өте сезініп, Рахманиновтың стилистикасын сондай түсіне отыр орындаған әншілеріміздің бірі. В 1906 жылы Сергей Рахманинов отбасымен Италияға сапар шегет. Шуақты Флоренция қонақ жайлығымен композитор жанұясын бірден өзіне бауырып алды. Рахманинов кейін арнайы вилла жалдап бірнеше айға тұрақтауды жөн көреді. Сондай мамыражай бір кеште көше өнерпаздары саяжайға келеді. Үлкен дауылпаздарын арқалап, механикалық пианинолармен көңілді әуенді орындап билей жөнеледі. Олар қойған қойылым сол күнгі кештің сәнін ашқандай. Сиқырлы үн Рахманиновтың санасында жаңа бір композицияның өмірге келуіне әсер еткен еді. Итальяндық мотивы бар көңілді туынды фортепиано аспабы арқылы ноталанды. Осылайша ғажайып атмосфераға толы жергілікті халықтың күнделікті тіршілігі итальяндық полька шығармасының жарыққа шығуына себеп болды. Thank you.
жеп женгіл, ырғақты әуен тыңдаған кез келген жанды өзіне елтіп әкетеді. Бұл шығарманы Рахманиновтың бой тұмары деуге толық негіз бар. Әсіресе атаулы шығарма Америкада аса жоғары бағаланады. Итальяндық полька Нью-Йорктың орталық саябағында тұрақты шырқалатын туындылардың бірі. Және де Америка музыка мектептерінің оқу бағдарламасына арнайы енгізілген санаулы шығармалардың қатарында. Сергей Васильевич Рахманинов бұл туындысын екі адамның орындауына да бейім деп шығарған. Отбасылық кештерде әйелімен бірге итальяндық польканы жиі орындағандарын туысқандары өз естеліктерінде айтқан. Итальяндық полька жеңіл әуезді болғанымен шығармада мінез бар. Қайсарлық пен батылдықты қиындатпай әдемі етіп жеткізген. Марштық ырғақтарды да ден қойып тыңдасақ есте аламыз. Сондықтан да болар, оның әртүрлі аспаптармен орындалған нұсқасы өте көп. Тіпті жер бетінде қандай музыкалық аспап болса, соның бәрінде орындалған өте танымал шығарма деуге болады. Біздің қара домбырамызда да сүйемелденеді. Оған домбырашы Рахым Тәжібаевтың мұрағаттағы мына бір видеосы дәлел. Дамытып, жаңа белеске көтерген күйші Рахым Тәжібаевтың орындауы бір бөлек әңгіме. Жалпы ұлтты аспаптың бояуы мен халықаралық деңгейдегі туындыларды есту немесе тыңдарманға жеткізу мәдениет аралық байланысты нығайтары сөзсіз. Бас тауысты Шаляпин менен екеу шығармашылық қарым-қатынаста болған, оның романстарын орындағанда Сергей Рахманин таң қалған, Шаляпин оның жазған романстарын таң қалған. Ұлы әншіменен ұлы композитордың арасында оның романстарын орындау дүние жүзіне былайша айтқан жайлылық бар. Сергей Рахманиновтың романсын Федор Шаляпин орындайды деген. Thank you.
шалқар шабытмен әлемді мойындатқан Рахманинов туған жерінде тұрақтай алмады. Ол өмір сүрген кезең тарихи дүрбелеңдерге толы заман еді. Жолында кезіккен кедергілер туған жерін тастап кетуге мәжбүр етеді. Швецияда, Францияда біраз уақыт тұрып, кейін Америкаға қоныс аударды. Жер шарын айналып қанша жырақтаса да, Рахманинов отанға деген сүйіспеншілігін музыка арқылы жеткізді. Өскен өлкеге деген сағынышы негізінде ырғақты да өр, өзіндік философиясы бар шығармалары жарыққа шықты. Жырақта жүрсе де, туған жерінің сахналарында шырқалып жатты. Рахманинов екінші дүниежүзілік соғыс кезінде халқының тағдырына қатты алаңдады. Жеңілген шайқастар, фашистер жаулап алған қалалар туралы естісе, ол өзін отанын қорғай алмағанына кінәлі сезінетін. Дегенмен шетелде концерттер қойып, түскен ақшасын әскер қорына жіберіп отырған екен. Алайда жеңісті күнде көре алмай, 1943 жылы 28 наурыз күні айықпас дерттен дүние салады. Жалпы Рахманиновтың өзіне тән физиологиялық ерекшелігі қолдарының үлкен болуында. Бұл пианистің табысқа жетіп, танымал болуына оң әсерін тигізді. Өйткені Рахманинов пианиноның 12 кілтін ұзын саусақтарымен бірдей қамтып ойнай білген ерекше дарын иесі. Композитордың әйгілі қолдары туралы тарихта аңыздар жетерлік, тіпті өз заманында Гиннестің рекордтар кітабына енген деседі. Санкт-Петербург консерваторияда оқып жүргенде орыстар айтатын, бұл таза орыс емес, бұның қанында түркілік қан бар деп. Мүмкін көрдіңіз бе? Мысалы, Сергей Рахманиновтың романстарын орындағанда бір қазақтың бір композиторларын, ұлттық нәр алған қазақтың бір шығармаларын орындағандай болып сезінеміз мысалы біз әншілер. Иә. Чайковский дол жоқ. Біз әншілерміз, білім алған. Чайковский, Римский, Корсаков, жаңағы Бородинда ондай жоқ. Ал Рахманин там бір адам өзі түркі халықтарының бір әуенін, мелодиясын, сазын сезінгендей болып орындаймыз. Thank you.
Көзі тірісінде тыңдарманның қошеметіне ие болған талантты композитор Сергей Рахманиновтың шығармашылығы бір бағдарламаға сыймасы анық. Теңдессіз пианист, дарынды дирижер, артына мол музыкалық мұра қалдырған дара тұлға. Сырла өнінің сіздермен бөлісер құпиялары әлі алда. Келесі эфирде амандықпен жүздескенше сау болыңыздар.